Ассаламу алейкум, көрермен, тікелей эфирде Түркістан 24 студияда Нұркен Қалижанұлы. Алдымен бүгінгі ретіндеріңіз. Сабақ бастала салысымен үкімет ерекше бақылау қалған оқыс оқиға. Маңғыстау облысында астан уланған 83 бала ауруханада жатыр. Тамаққа вообще аппетит жоқ, тек жатып, құсып, температурасы көтеріліп жатыр. Түнімен ауырып шықтық. Қазір олардың жағдайы қалай? Оқушылар нақты неден жаппай уланған? Қазақстанға атом электр станциясын салу қаншалықты қажет? Оның маңызы қандай? Ал егерде мына АЭС салатын болсақ, 60 жылға дейін ешқандай проблемасыз жұмыс жасайды. Халықтық штаб мүшелері Түркістан облысының тұрғындарымен кездесу өткізді. Атом электр станциясының құрылысына күдіктене қараған жұрттың сұрақтарына жауап берілді. Желдегі хит әзілдердің авторы енді бостандықта. Атышулы блогер Мұрат Әбділда түрмеден мерзімінен бұрын босап шықты. Әнші өзін қолдап келген жанкүйерлерімен достарына не айтты? Эксклюзивті кадрлер біздің жаңалықтарда. Мемлекет басшысы премьер-министр Олжас Бектенов қабылдады. Олжас Бектенов еліміздің әлеуметтік-экономикалық жағдайы егін ораға және су тасқыннан зардап шеккен өңірлердегі тұрғын үйлерді қалпына келтіру жұмыстары туралы баяндады. Үкімет басшысының айтуынша, биыл өңдеу өнеркәсібі және құрылыс саласы экономикалық дамудың негізгі факторына айналған. Сондай-ақ ауыл шаруашылығында да айтарлықтай өсім бар. Мәселен, еліміздегі негізгі дәнді дақылдар алқабының 4,5 миллион гектарға жуығы, немесе 27% жиналған. Орта есеппен 1 гектардан 15 центнер өнім алынып отыр. Шамамен 6,6 миллион тонна астық бастырылыпты. Бұл былтырғы көрсеткіштен 40% артық. Шаруашылықтарға арзандатылған дизель отынын жеткізу кестеге сәйкес жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, су тасқыннан зардап шеккен тұрғындарда баспанамен қамту жұмыстары қарқынды. Бүгінге дейін 7463 отбасы жаңа қонысқа көшті. Сонымен қатар 9171 отбасына жөндеу жұмыстары үшін өтемақы да төленген. Жалпы кездесу соңында мемлекет басшысы жүргізіліп жатқан жұмыстың маңызын атап өтіп, еліміздің одан әрі әлеуметтік-экономикалық тұрғыдан дамытуға қатысты бірқатар тапсырма берді. Маңғыстау облысындағы балалардың улану себебін тексеру ел үкіметінің тікелей бақылауында. Премьер-министр Олжас Бектенов жағдайға байланысты денсаулық сақтау оқу ағарту министрлерін Маңғыстау облысы әкімінің есебін тыңдады. Қазір 83 бала ауруханада жатыр, екеуі жан сақтау бөлімінде. Қазір олардың жағдайы қалай? Оқушылар нақты жаппай неден уланған? Толығырақ мән-жайды өңірдегі әріптесім айтып берсін. 6-42 күні кешкі мезгілде жедел жәрдем көмегіне жүгінген балалардың саны артқан. Барлығында да бір ғана симптом: іш ауру, құсу, дене температурасының 39-40 градусқа дейін көтерілуі. Тексеру кезінде олардың барлығы бір мектепте, бір асханадан тамақтанғаны белгілі болған. Жаппай уланған балалардың ата-аналары болған жағдайға уайымдап, абдырап қалыпты. Оларға да психологиялық көмек көрсетілген. Тамаққа вообще аппетит жоқ, тек жатып, құсып, температурасы көтеріліп жатыр. Түнімен ауырып шықтық. Врачтар отравление деп атыр жалпы. Енді аржан, енді біз медик емеспіз, сол есептен енді медиктердің заттарын күтеміз ответтен. Мектепте не жедіңіз десе, мектепте компот іштік дейді, жаңа супа іштік дейді, в общем, обычный тамақтар енді. Енді не де болса, или просроченный болды ма, или дезинфекция жасап, ыдыстан дұрыс жұмады ма, оны енді следствие тексереді. Мұнайлы ауданында тамақтан уланған балалардың жағдайы дәрігерлердің бақылауында. Астан ұшынған жалпы 460 бала бар. Қазір оның екеуі жансақтау бөлімінен палатаға ауыстырылған. Ал 83 оқушы ауруханада ем-дом қабылдап жатыр. Қалған 377 бала амбулаторлық ем шараларын қабылдауға үйлеріне жіберілген. Қазір науқастардың жағдайы жақсарып, кейбірі ауруханадан шығып жатқан көрінеді. Келгенде көріністері құсу, іш өту, тұрақты қызу болуы. Жатсылған балалардың жағдайлары тұрақты. Қазір инфузионды ем жүргізіліп атыр. Инфузиондық емнен кейін кішкене
балалар қатты болды. Қазір қызулары түсті, бақылауда. Әлсіреп қалған балалар, сондықтан әлсіздік болуына байланысты, регидронға қайта-қайта құсу көріністер болуына байланысты, қазір балалар жатқызылып отыр. Келген балалардың ішінде бір бала судырғымен келді, реаниматологпен қаралды. Қазіргі жағдайда қызуы түсіп, баланың қалыпты, есі анық. Мамандар асханадағы астан алынған сынамалардың нәтижесі ертең белгілі болады дейді. Соған сайын нақты шаралар қабылданбақ. Оқиғаны арнайы құрылған топ тергеп жатыр. Оның құрамында облыстық прокуратура, экономикалық тергеп тексеру департаменті және полиция департаментінің өкілдері бар. Дінмұхаммед Амантай, Мұқағали Нұрболатұлы, Маңғыстау облысы, Түркістан 24. Парламент мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошанов бастаған бір топ республикалық партия мүшелері Түркістанға келді. Олар Сауран аудандағы жиһаз шығаратын цехтің жұмысымен танысып, қызметкерлермен сұхбаттасты. Алайда штаб сапарының негізгі мақсаты президент жолдауындағы басым бағыттардың бірі атом электр станциясын салу бойынша түсіндіру мен жұмыстарын жүргізу. Толығырақ тілші айтып берсін. Республикалық партия штаб мүшелері алдымен аудандағы ірі жиһаз цехының жұмысымен танысты. Заманауи үлгідегі корпустық жиһаздар жасалатын кәсіпорын 50-ге тарта тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Кездесуде өңірдің өзекті мәселесі энергия тапшылығы турасында сөз қозғалды. Дәлірек айтқанда, атом электр станциясын салудың тиімді тұстары халыққа берер пайдасы айтылды. Біздегі жылу электр станцияларының барлығы шаршаған, 70 жылдан астам қызмет етіп келе жатыр. Ал егер де мына АЭС салатын болсақ, 60 жылға дейін ешқандай проблемасыз жұмыс жасайды. Оның өмірін тиісті деңгейде жөнде жұмыстарын жүргізетін болса, 100 жылға дейін созуға мүмкінділігі бар. Ол бірінші шағы. Екінші шағы, оны салып бастайтын болсақ, 2000 адам жұмыспен қамтамасыз етілейін деп отыр. Балқаштың қасында сол жерді сәйкес деді. Ол жерде жаңа қауіпсіздікке қоса кететін бір момент ол жер сілкінісімен су тасқыны болса да, оның үстінде самолет құласа да, оның қауіпсіздігін қамтамасыз ететін, оның сондай қауіпсіз жағдайда салынатыны гарантия беріп отыр. Штаб мүшелері қамқорлық орталығында ауданның қарияларымен де жүздесті. Мұнда атом электр станциясы еліміздің энергетикалық тәуелсіздігі аясында әңгіме қозғалды. Оңтүстік өндірістік аймақ болғандықтан энергия тапшылығы барын айтқан халық қалаулылары оны сырттан сатып алудың мүлдем тиімсіз екенін түсіндірді. Дүние жүзін айтпасақ та, мынау қазір мына Түркістан облысының өзінде де тапшылыққа алып келе жатыр. Мына үлкен құрылыс, үлкен мынау фабрика заводтарын салатындар мұндай свет тартпай жатыр. Сол себептен қазір мынау көршілес мемлекеттер осы атом электр станциясын уже мынау Өзбекстан Республикасы салып бастады. Одан басқа мынау Моңғолияда салып бастап жатыр. Тұрғындар тарапынан сұрақтар да қойылды. Саурандықтарды станцияда жұмыс істейтін мамандар даярлау жағы да алаңдатады екен. Оларды кім және қайда үйретеді? Қойылған басты сұрақ осы болды. Ол ауызбіршілікпен болатын нәрсе атомды станция. Ертең өзіміздің ғалымдар шыға ма? Оған дайындық қандай? Кеше телевизияда айтып жатыр, оған дайындаймыз. Институт, факультет, специалист ашып жатырмыз дейді. Ол қашан болады ол? Анау Саябек Сахип деген ол сөйлеп қояды әйтеуір. Ол қаншалық дайын екенін мен білмеймін мысалы. Халықтың атын айтып жатырмын мен енді және өзім атымнан. Е дұрыс қой, енді ол кісі анау Кентаудан дейді, енді Кентаудың бір кішкентай несін жүргізе алмай жүр ғой, неше жыл елу мың халықты қазір тесін жүргізе алмай жүр ғой. Неге? Тұрғындардың әр сұрағына штаб мүшелері байыпты түрде жауап берді. Атом электр станциясын салу кемі 12 жылда алатынын айтқан олар маман даярлау жағы бірінші орында екенін түсіндірді. Айта кетейік, мұндай ауыл аймақты аралаған республикалық штаб өкілдері өз жұмысын осы мақсатта жалғастыра бермек. Әлия Мұхтарқызы, Талғат Елубеков, Түркістан 24. Түркістанда 250 адамды сан соқтырған алаяқ іздестіріліп жатыр. Ол жұртты су тазартатын фильтр құрылғысын орнатып берем деп сендіріп ақша алған. Ал тағы біразына қайырымдылық қорым бар деп атынан несие рәсімдеген. Тұрғындар алаяқтың арбауына қалай түскендерін білмейді. 80 миллион теңгені қалтаға басып тайып тұрған алаяқ қайда? Ашынған тұрғындармен тілшіміз тілдесіп қайтты. Алаяқтың арбауына түскендердің бірі Ақмарал Исаева. Бабай қорғандық тұрғынның үйіне белгісіз адам су тазартатын фильтр орнатамын деп келген. Әбден сеніміне кірген жігіт қайырымдылық қоры бар екенін айтыпты. Өз атыңыздан несие алып берсеңіз, қор арқылы қайтарып аласыз деп сендірген.
кредит алып бердім сол жігітке. Біраз уақыттар өтіп кетті. Тағы да алсаңшы, қазір бонусқа ілінейін деп тұрсыз осы жолын тағы да нетеп деп, сонымен екінші рет тағы кредит алдырып кеттім мен сендіріп. Білмеймін, бұл баланың гипноз бар ма, қалай жының кеп отырса да алдына келсе сеніп қаласың әйтеуір. Алаяққа алданғандардың ең кемі банкке 2 миллион қарыз, ал енді бірінің 13 миллиондық берешегі бар. Соңғы үлгідегі смартфон, тоңазытқыш, бір сөзбен айтқанда тұрмыстық техниканы арзан бағада алып беремін дегенге бір ауылдың тұрғындары сеніп қалған. Өзім сөйтіп алданып қалдым деп жүрсем, мен сияқты бір группа ашылған, іздестіру салдық қой бұл жігітке. Содан группа ашылып, сол группаға кірсем, не деген адам масқара, артымызда 200 адамдай тұр екен. Мен сияқты алданып қалған қанша адам бар екен. Енді бүгін арыз келіп тұрмын, мен сияқты адамдар алданбасын деп, заң бір шара қолдансын деп, сосын лажы болса осы алмаған дүниеміздің банктер растап, білмеймін, мен лично өзім барып алған емес ол затты. Менде барлық жаңағы магазинден барып нелерін, видеозаписьтерін алдым. Облыстық полиция департаментінің мәлімдеуінше, осы уақытқа дейін бұл іс туралы шағым келіп түспеген. Бір қызығы, өздерін алдап соққан адамды тұрғындар өздері ақ шекара маңында қолға түсірген. Алайда алаяқтың жалаң сөзі мен құрғақ уәдесіне қайта сеніп жібере салған. Қазір алданған 18 тұрғын заңгер көмегіне жүгініп отыр. Онда Қылмыстық кодекстің 190-шы баптың 1-ші, 2-ші, 4-ші баптарына сәйкес әрекеттер бар. Енді бұл азаматшылар енді үміттеніп отыр, қандай да болса да енді бұл өндіре аламыз ба, қандай көмегіңіз бар деп отыр. Енді бұл кісілерге айтарым, бұл жалғыз бұл азаматтың өзі бұл ақшаны қайда жұмсады? Өзінің қажетті мақсаттан жұмсады ма? Жоқ, ойын ойнады ма? Ол бізге белгісіз. Банк бұлардың несиелерін кешіретіп айта алмайды. Себебі рәсімдеу барысында бұл өздерінің келісімдерін берген. 34 жастағы күдікті әлі де алаяқтығын тоқтатпаған. Ол Түркістан маңындағы елді мекендерге барып, сөзіне сенгендердің ақшасын жымқырып жүр. Алданған тұрғындар болса, күдіктінің қолға түсіп, қарыздарының қайтарылатынына үмітті. Шұғыла Ғалиқызы, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Атышулы блогер мерзімнен бұрын бостандыққа шықты. TikTok желісі арқылы танымал болған Мұрат Әбілді жазасын Шымкент қаласында орналасқан абақтыда өтеген. Еске салсақ, блогер 2022 жылы әлеуметтік, ұлттық, нәсілдік араздықты қоздырды деп 4 жылға бас бостандығынан айырылған еді. Маған тілеулес болған, маған әйтеп тіреу болып, қолдарынан келгенше әйтеп, кішкене болса да көмектерін аямай. Осы босандыққа негізі мен бір өзім шыққан жоқпын. Осы сотқа атсалысқан барлық бауырларыма Аллаға разы болсын деген бөт. Ішінде өзім де барсын бауырым. Осы оққа дейін әйтеуір түзелу мекемесіне келіп, мен жағдайымды сұрап, халқыммен тікелей осы экран арқылы байланысуға, қысқа нұсқа мен шығармашылықты енді бастаймын негізі. Құрметті бауырлар, осы түзелу мекемесінде жүрген 100 шақты ән шығарып келдім, әні мен сөзім. Алла қалса Алматыға барып, шығармашылығымды Алматыда жалғастырамын. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Түркістан облысында өткен жылыту маусымында 201 өрт оқиғасы тіркелген. Салдарынан бір адам жарақат алып, 4 тұрғын қайтыс болды. Алдағы жылыту маусымында мұндай олқылықтарға жол бермеу үшін аймақта профилактикалық іс-шаралар жоспары түзіліп, өрттің алдын алу жұмыстары жүргізілуде. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өкілі Нұрболат Педен мәлімдеді. Оның айтуынша, аймақта үй-үйді аралап, халықты сақтыққа шақыру жұмыстары жүріп жатыр. Аралануы тиіс жаңа 42322 адам бар. Бұл жаңа облыстық жұмыспен қамту үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы мен еңбек және әлеуметтік қорғау комитетінің Түркістан облысы бойынша департаментінің мәліметіне сәйкес есепке алынған адамдар. Осы адамдардың қазіргі таңда 26380 тұрғын үй араланған болатын. Бүгін халықаралық Қожа Ахмет Яссауи атындағы Қазақ түрік университетінде ғылыми практикалық воркшоп өтті. Шараға түркиялық 30-дан астам профессор арнайы келіп, оқу орнымен танысты. Ғалымдар алдағы 2 күн бойы түрік әлеміне Қожа Ахмет Яссауидің шығармалары, ой толғамдары мен еңбектері жөнінде өзара пікір алмасып, талқы алаңын құрмақ. Сонымен қоса ұлы ойшылға қатысты әлі де зерттелмей жатқан дүниелер сөз болады деп жоспарлануда. İzmir'den, Antalya'dan 35 adam gelecektir. Bunlar öz mamandarında profesör, doçent.
Osulardın barlığının mağızı Kazakistan'dan da, Özbekistan'dan da profesörler, dosentler var. Yeni gizgi maksatımız bizim. Türkü dünyası gene Piri Türkistan'ın dünya cüzünde tanıtılığı, istegen nersesi, sürgen ömürdü, sündürülüğü negizinde cumhur isteydi. Түркістан облысы бүгінде нағыз құрылыс алаңына айналған. Өңірде әлеуметтік өндірістік нысандардың саны артып келеді. Мәселен, биыл Сауран ауданының өзінде өндірістік парк құрылып жатыр. Онда 42 нысан салынады. Ғимараттарда қажетті жабдықтармен өңірдің өндіріс ошақтары қамтиды. Сондай кәсіпорындардың бірі Жетісай ауданындағы бетон тауарларын шығаратын цех. Ондағы өнімдер қалай жасалады? Толығырақ Нұрдәулет Сыздық баяндайды. Тынымсыздық қарбала жұмыс бетон өнімдеріне сұраныс артқан, себебі күн суығанша құрылысты тезірек аяқтау керек. Сондықтан мекемедегі 30 маман аянбай еңбек етуде. Олардың арасында 62 жастағы Жорабай Хамидов та бар. Шашағынан дәнекерлеуші болған ол келер жылы зейнетке шығады. Сондықтан бар білгенін жастарға үйретуге асық. Құда қаласа ендігі жылмен пенсияға шығам. Пенсияға шықсам, әлде берде жұмыс істеу, денсаулық бар болып тұрса әлі нем бар. Болмаған жағдайда пенсияға шығам. Үйден сварыш өтсен ашып, таспалдарды үйреті, бедедімен үйреткен сварышы шагірттерім көп қалдар бар. Бір ғойын жақтысы бар, мен айтып жүрет, өші да ағамнан үйренгемін, көкемнен үйренгемін деген әл ниет бар тағы да артынан балдар үйреткетіп, оларда солай істеп болса. Ал Наурызбай Оспан Жорабай Хамидовтың шәкірті. Мекемеде шығатын 25 000 шаршы метр бетон плита, 3 000 дана кәріз құдығының бөлшектері, тағы 500 дана фундаментті блокқа қажетті бөлшектер 22 жастағы баланың қолынан шығады. Ол мұнда тәжірибе жинап, жеке кәсібін ашқысы келеді. Ол менің оқу бітіргеніме 3-4 жыл болды. Мен бірінші жұмыс орным, мамандығым бойынша бірінші жұмыс орным осы. Осы жерде сваркин жақсы маман иесі болып шығу. Одан алдағы мақсаттар енді өзім жеке кәсіпкер болып, варата дарбаза істеп айналысу сонымен. Әркімнің өзінің несі болады, идеяласы, мысалы өзімнің идеяммен вараталар шығарын келеді. Бетон өнімдерін шығаратын кәсіпорынның ашылғанына 4 жыл болған. Содан бері кәсіпкер 150 миллион теңгеден асам қаржы құйыпты. Бүгінде жобасы сәтті жүзеге асып, облыс нарығын қамтып отыр. Қытайдан бағалы жабдықтарды да алдырған. Техниканың тиімділігі сол, бетон плитаны тұтынушы қалаған көлемде әзірлей алады. Бұл өз кезегінде құрылыс жүргізіп жатқан тарапқа өте тиімді. Бетон плиталардың бұрынғы союз стандарты деген болған. Бұл союз стандартынан бөлек бізде қазір 2 метрден 7 метр 20 сантиметрге шейін аралығында любой размер құйып бере береміз. Соны бұрын неде союзда ол қалып болатын тұғын. Ол қалыпта 4.47, 5.90, 2.70 деген қалыптар болатын. Қазір біздер 2.75 десе де құйып береміз, 2.76 десе де өзіп сол аралығында құйып береміз. Кәсіпкер ендігі зауыт көлемін ұлғайтуды қалайды. Ол үшін цехқа іргелес жатқан жерді алуды көздеп отыр. Жоспары жүзеге асса жабық цех салады. Осылайша өнім көлемін 2 есе ұлғайтып, тағы 15 адамды жұмыспен қамтиды. Нұрдәулет Сыздық, Досжан Аяған, Түркістан 24. Түркістан облысында 150 оқушы су жарысына қатысты. Мұны облыстық жас туристер станциясы ұйымдастырған. Шараның мақсаты балалар арасындағы салауатты өмір салтын қалыптастыру. Жасөспірімдерді су спортына баулып, техникалық және тактикалық шеберліктерін арттыру. Көріп тұрсыздар, бізге Марс Садықов келіп қатысты. Марс Садықов себебі Шымкент қаласы болсын, Түркістан облысы болсын, бірден бір осы су жарысы, су туризмінің шебері деп айтсақ болады. Төтенше жағдай қызметкерлерде қатысуда, біздің төрешілер құрамы бар. Мен ойлаймын, оқушыларға 4 күннің ішінде су туризмі, су жарысының бүкіл техникасын, қауіпсіздігін қамтамасыз етіп отырып, қызығушылығын арттыра аламыз деп. Жас туристер станциясының мектеп оқушылары үшін берері мол. Әсіресе өзге аудандағы ізденімпаз балалармен кездесіп тәжірибе алмасады. Соның бірі Ажар Сайранбай. Оның жас туристер ұйымдастырған сайыстарға қатысып жүргеніне 3 жыл болыпты.
Бүгінгі жарыс ерекше болды, себебі бүгінгі жарыс су жарысы деп аталады. Судың үстінде қайықпен жарысамыз. Бұл су жарысына біз алғаш рет қатысып тұрмыз. Менің бұл су жарысына деген қызығушылығым өте көп болды, сол үшін келдім. Түркістан төрінде өнерлі өлке фестивалі жалғасып жатыр. Кезек Созақ ауданына келіп жетті. Теріскелік таланттар салт-дәстүрлерге байланысты көріністер ұлттық тағамдар мен қолөнер шеберлері жасаған бұйымдардан жәрмен көткізді. Дәстүрлі әндер шырқалып, төл өнеріміз төргі шыққан мерекелік шараны туристерді тамашалап, шат-шадыман күйге бөленді. Этноауыл маңында ерекше қарбалас. Қазғатар тізілген созақтық сүйретшілердің туындылары жәрменкенің ажарын аша түссе, көпшілікті әсіресе қолөнер бұйымдары қатты қызықтырды. Елден ерек өнерлі азаматтың бірі Ардабай Алдаберген, төрттүліктің мүйізі мен сүйегінің сырын білген шебер түрлі бұйымдар жасайды. Ол тіпті малдың әр жілігін жатқа біледі. Ауылда бір үйде мал сойылса, бірінші боп сүйегін алуға асығады екен. Өз мектепте мұғалым болып істеймін. Содан пенсияға шыққанымға 4 жыл болды. Енді кейін кезде алдыңғыда темірмен айналысып, өз кәсіппен мамандығым. Одан кейін ағашпен айналыстым. Одан кейін мынау сүйекті шықтым, сүйектің өзіне 20 жылдан асып кетті. Осы айналысып қаныма. Оғанда енді бұл шамбал кішкене қиял не керек қой? Қиял да керек, бұл да ой керек, онсыз болмайды. Өзіме ар жақтан мынандай істе дегендей түртіп отырады, сондай нәрсемен істеймін. Сондай ақ созақтық ісмер әйелдер көрмеге әшекей бұйымдары мен қолдан тоқылған заттарында ала келген. Моншақпен жүннен жасалған қол сөмкелер бірінен бірі өтеді. Мәселен, Таукенттік Майра Қасымқұлованың айтуынша, мектеп оқушылары қажетті заттарын алысқа ұзамай ақ ауылдан сатып алатын көрінеді. Қолөнермен айналысып отырғанына қазір 5-6 жыл болып қалды. Тек осы бірыңғай қолөнермен айналысам. Моншақтан әртүрлі бұйымдар жасаймын. Ашекей бұйымдарын құрастырам, бантиктер деген мектепке оқушыларға бір тиетіп кластарға жакет, юбкалар, бантик, аксессуарлармен бірге тігіп берем, калсиптермен бірге. Солай заказ алып үйден жұмыс жасап отырмын. Оған қоса Қаратау бауырынан келген теріскейлік жестаңдай қариялар дәстүрлі әндерлік құйқылышта шырқады. Қатар тігілген киіз үйлерде салт дәстүрден көрініс қойылды. Жалпы Созақ ауданы өзінің ақындарымен, өзінің жазушыларымен, өзінің әншілерімен, сазгерлерімен елге танымал болған аудан. Сондықтан осындай рухани астанада өнер көрсетіп отқан біздің өнерпаздарымыз бүгінгі шарада өте белсенді қатысуда. Фестивальдің соңғы күнінде Теріскейде туып өскен эстрада жұлдыздары көпшілікке концерттік бағдарламасын ұсынды. Бағдәулет Анарбай, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. Түркістандық екі бірдей спортшы аударыспақтан көшпенділер ойындарының жеңімпазы атанды. Төле би ауданының тумасы Ермек Құралбай 60 келі салмақта сынға түсті. Ал Дарын Өткелбай 80 келі салмақта бақ сынады. Жерлестеріміз финалда Қырғызстан және Өзбекстан спортшыларынан басым түскен. Осылайша олар бір күнде екі бірдей алтынды қанжығалады. Жалпы аударыспақтан бәсекеге 9 мемлекеттен 64 спортшы іріктелген. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі бүгін осындай болды. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.